Біздің Қазақстан керемет қой. Бірінші жаңа жылдан бұрын ерте келетін тәуелсіздік мейрамын тойламай, қалаларымыз шырша қоюдан жарысып жатыр. 1986 жылы осы алаңдарда шырша емес, қазақ деп қырылған жастардың қасіретті күндері болған. Осы неге екені, сырттан танылған мейрамның тасасында неге біздің тәуелсіздігіміз қалып қояды екен? Желтоқсан оқиғасына қатысқан аға әпкелеріміздің ерен ерлігі мен бізге алып берген тәуелсіздігін жылтыраған шыршаға айырбастамайықшы. Тоңдырды мені, тоңдырды сені. Біздің